16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, Асларна телеарнасының көрермендері. Тікелей эфирде маңызды мәселе бағдарламасы. Бүгінгі тақырып жас келсе іске. Шындықта шындығында да жастықтың оты жалындап деп Абай атамыздан бастап, осы жастық мәселесіне толғанбаған адам жоқ. Бүгінгі эфирдің қонақтарымен таныстырып өтсем, Алматы қаласы жастар саясатын дамыту мемлекеттік қорының жоба жетекшісі Әли Солтанбекұлы. Және де Алматы қаласы Жас Отан жастар қанаты төрағасының орынбасары Марат Жақсыбекұлы. Сау. Қош келдіңіздер. Рахмет. Қош көрдік. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Көңіл күйлеріңіз қалай, жақсы ма? Жақсы. Аман есен келдік. Енді бәріміз енді бір замандас, шындығында осы жастардың қатарындамыз. Шындығында қазақта енді тақырыпта жас келсе іске деп тұр, бұл енді қазақтың мақалы, білесіздер. Жас келсе іске, қарт келсе кеңеске деп жатады. Енді бұл мақалдың мәнісін бағдарлама барысында ашатын боламыз, бірақ енді алғашқы сұрақты мен екеуіңізге бірдей қойсам. Өзін жас санайтын адамдар көп. Қанша жасқа келсе де өзін жас санайтын адамдар көп. Адамдардың барлығы ұзақ өмір сүргісі келеді, бірақ қартайғысы келмейді. Енді жастық деген белгілі бір осы жасқа тәуелді ме, жоқ әлде ол осы кәрілік, жастық деген мәселелер жаспен өлшене ме, өлшенбей ме? Бұл сұраққа былай жауап берсек, жалпы мынау заңнамалық тұрғыдан алып қарағанда бізде Қазақстан Республикасында 14-29 жас аралығындағы адамдар жастар санатына қосылады. Ал енді еуропалық стандартпен алып қарағанда 14 жас пен 35 жас аралығын жас адамдар деп қарастырады. Енді менің өзімнің жеке пікірім, біздің қоғамда жалынды жастар өте көп, бірақ сол жастарға жол нұсқап жүрген жаңағы энергетикасы дейді ғой, жаңағы өзінің мынау іштей дайындығы, іштей мынау энергиясы тасып тұрған, жастарға дұрыс бағыт бере білетін, жастарды дұрыс бағыт қарай сүйрей білетін жасы үлкен ағаларымыз, әпкелеріміз де бізде өте көп. Мысалы мен кей кезде жаңағы мынау енді жұмыс барысында болсын, өмірде болсын, бірдеңеден шаршап қалған уақыттарда сол кісілерге қарап бой түзеймін. Сол кезде ойлаймын, мынау кісілердің жасы біразға келсе де мынау не деген энергетика, бұл не деген тасып жатқан. Сондай азаматтардың мен өзім жас адамдардың қатарына қосам. Сіз қалай ойлайсыз? Енді жастық шақ белгілі бір 30-ында орда алмаған, 40-ында қамал жармайды дейді ғой. Жас ол жаңағы психологиялық тұрғыда жас мәселесі адамның жаңағы несіне сай келу керек деп ойлаймын, психологиялық өзінің ахуалына. Егер де 30 жасар адам өзін бір 15 жасар баланыкіндей жаспын деп өзін солай іс-қимылмен, әрекеттермен істеп жатса, ол мысалға сыртқы мысалға келбетке сай келмейді. Егер 40 жасар адам өзін 20 жасты баладай әрекеттер істеп жатса, ол да оған сай келмейді. Сондықтан да менің ойымша, өзін іштей жас сезінуге әрине 40 жас болсын, 50 жас болсын, алайда өзінің психологиялық болсын, осындай жасы болсын, соған сәйкес адам өзінің іс-қимылын істеу керек деп ойлаймын. Жақсы, түсінікті. Енді жас келсе іске деп жатырмыз. Жалпы осы мақалдың мағынасын қалай түсінесіздер? Бұның артында қарт келсе кеңеске деген арға жалғасы бар. Жас келсе іске деген мысалға менің өз ойым, елбасымыз айтқан болатын, жастық шақ кәрілік шақты қамтамасыз ету үшін берілген деп. Жаңағыдай айттым ғой, 30-ында орда алсаң, мысалға 40-ында қамал жарасың. Егер де мысалға сен жастық шағыңды қазір көптеген жастар мысалға ол мәселе болып тұрды, өзінің құнды уақытын қажет емес, керек емес ойын сауық, жаңағыдай көңіл көтеретін орындарға да өткізеді. Оның жететін жетістіктері тек шеңберлі болады, ограниченный дейді ғой. Сондай шектеулі болады. Егер де ал кейбір жастар мысалға өзінің уақытын оңтайлы дұрыс пайдаланатын болса, ол әрине де алға қойған мақсаттарына оңтайлы жетуіне, өзінің мінез құлқын жақсы одан ары өрштей түсуіне ықпал тигізеді деген ойдамын. Мінекей жас келсе іске деген осымен
қатар жүреді деген түсінік. Сонда оның ажанда қарт келсе кеңеске дегеннің не мағынасы бар? Қарт келсе кеңеске дегеніміз көпті көп өмір сүргеннен емес, көп көргеннен сұра дейді ғой. Қарт келді, мысалға адам қартайды, көп көрді. Мысалға кеңеске деген мысалға жастар келеді. Қарт өзінің біраз уақытын өткізді, мысалға жаңа айтып кеттім ғой, кейбір жастар өзінің уақытын ойын сауық, көңіл көтеруге өткізіп қартайған кезде олар түсінеді. Міне, қателікті осы уақытында жібердім, қателікті осыны жасамау керек еді, басқа осы уақытымды пайдалы нәрсеге өткізу керек еді, пайдалы нәрсені жасап. Ал мінекей сол қарт, жас, жаңағы жас өзінің уақытын ойын сауықпен өткізген қартайғанда мінекей өзінің қателігін түсінеді де басқа келесі жалындаған жастарға, қаны қызып жастарға келіп өзінің кеңесін беріп қателігін жасамайтын айтқан, мінекей ол осы кеңес беру деген қарт кеңеске деген түсініктемін. Сіз алай білесіз. Жалпы жас келсе іске дейді, кез келген қоғамның жаңағы алға сүйреуші күші ол жастар ғой, қоғамның тірегі негізгі жастарға салынып жатады. Мағжан Жұмабаев атамыздың сөзі бар ғой, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін. Яғни бұл жастар әр заманда қоғамның тірегі бола білді, жастар еліміздің ертеңі, болашағы деп жастарға көп үміт артылады. Яғни бұл тұрғыда алып қарағанда енді үміт артылғаннан кейін ондай жас қандай болу керек деген сұрақ туындайды ғой. Мынау қазіргі нақты осы 21-ші ғасырда біздің заманымызда, біздің қоғамымызда қазір жоғарғы оқу орындарынан жаңағы болсын студенттерді алып қарасақ, қазір жеке қасиеттерін, жеке дағдысын дамытқан, көшбасшылыққа қарай бой түзеген бір ортаны алға сүйрей алатын жастардың саны өте көп. Бұл қуантады. Яғни жас келді ме, бойында жастық жалыны бар, ондай азаматтарды бірден іске қою керек, іске қосу керек, іске қою керек ондай азаматтарды. Сол кезде біздің қоғамымыз нақты дамиды. Ал енді жаңағы үлкен кесе кеңеске деп жатырмыз, үлкен кісілердің жаңағы көп көрген көне көздердің, өмір көрген адамдардың жаңағы өмірлік тәжірибесі бар, түйген парасаты бар. Сол дүниелерді пайдалану арқылы жастардың бойындағы жалынын, жігерін, білімін пайдалану арқылы біз қоғамымыздың іргетасын, керегесін мықтаймыз. Шындығында жақсы жауап бердіңіздер. Енді мен сіздерді де толықтыра өтейін. Бұл мақалдың екінші жағы да бар екен. Жас келсе іске, қарт келсе кеңеске деген мана. Бұл енді өзіңіз айтқандай өмірлік тәжірибесі бар, көпті көрген елбасымыз сияқты адамдар жасы жеткен кезде даналыққа қарай бет бұрады. Сондықтан ол кісілер енді осы негізі ненің істеу керек, нені істемеу керек екенін анық білгендіктен кеңес беріп, бағыт беріп отыру керек. Ал жас адамдарда көп жағдайда қайрат басым болғандықтан, эмоция басым болғандықтан ол қателікке көп ұрынғыш болады. Сондықтан ол үлкеннің кеңесімен іске қарай жұмсалып, мүмкіндігінше сол үлкендердің айтқанын істейтін адам болу керек. Өйткені шындығында арасында өмірдің жауапкершілігін мойнына ерте арқалаған жастар болмаса, ол жастардың барлығы бірдей, жаңа сіз айтқандай, елдің жүгін, көшбасшылықты бірдей көтеріп кете алмайды. Оған лайықты адамдар болады, лайықсыз адам болады. Енді келесі сұрақ. Енді екеуіңізде белгілі бір деңгейде осы жастардың жүгін көтеріп, осы жастарға арналған ұйымдардың белгілі бір басшылық орындарында жүрген адамсыздар. Былайша айтқанда, қарапайым тілмен айтқанда, белгілі бір топ жастарды басқарып отырсыздар. Осы жастардың арасынан озып шығу үшін, озат болу үшін не істеу керек? Ол жаңағы біріншіден жаңағы айтып кеткен мынау жаңағы көшбасшылық қасиет дедік қой. Адам өзінің, адам бірінші өз өзіне инвестиция салу керек, өзін жетілдіру керек. Ол жерде жаңағы басы сонау балалық шақтағы біздің әке шешемізден, ата апаларымыздан, ауылда көрген тәрбиеден басталады. Тәрбие, білім деген дүние ол кез келген істің іргетасы болып қалану керек. Сосын бір ең үлкен дүние бар, ол қазір біздің қоғамға өте қажет дүние, ол адамгершілік. Адамгершіліктің қазығына байлану керек адам. Адамгершіліктің қазығына байланып, адамгершілікпен жан жағына мейіріммен қараса, менің ойымша ол адамның алдын ала ашады. Яғни бірінші тәрбие мен білім, адамгершілік. Осы үш қасиетті адам мықтап жадына сіңірсе, осы үш қасиетпен бар ынтасымен жұмыс жасаса, кез келген жетістікке жетуге мүмкіндік бар. Шынында, алтыз қалай ойлайсыз?
Алинің айтқанымен толықтай келісем. Жалпы адам көшбасшысы болу үшін көшбасшылық деген ол бір ұйымды басқарып, алға деп ұрандатып жүрген адамдарды жатқыза беруге болмайды. Көшбасшылық деген ол қоғамға, елге өзінің пайдасын тигізе алатын адамды айту керек. Жалпы сонда көшбасшы болу үшін адамды адам бармайды, мен барам көшбасшы болам, жасайым белгілі бір әрекеттер жасайым көшбасшы болам деп ойламайды. Оны адамды көшбасшы болуға арасындағы ситуациялар алып келеді. Адамның қасындағы көшбасшы болу үшін адам ең алдымен өзін өзі таба білу керек. Қазір жастармен жұмыс істегенде жастардың көп біраз мәселелері ол екіге бөлінеді жастар. Осы мәселе бойынша бірінші жастар, олар жаңағыдай барлығын жасайды, олардың қолдарынан барлығы келеді, оларға барлығы қызық, спорт болсын, өнер болсын, ғылым болсын, барлығы да қызық, барлығын алғысы келеді. Кейбір жастар болады, олар интроверттер дейміз, жаңағыдай олар тек өзінің ішінде тұйықталған, олар сөйлемейді, біз көбіміз ойлаймыз, олар бұған болды көшбасшы емес, олар үсті қала береді. Мінекей ең алдымен өзін өзі таба білу керек. Осы екі жастарға, осы екі типті жастарға бұл мәселе қиын болады өзін өзі тапқанда. Жаңағы, яғни барлығы қызық, бірақ қайсы бір саланы алатынын білмейді өзі нақты. Барлығы да қызық ол. Кейбіреулері бар, олар өздері мүлде білмейді, қай саланы таңдау керек екенін білмейді, мінекей сонда шатасады. Егер де алдымен жас оқушы болсын, я болмаса студент болсын, өзінің кәсібін, өзінің жаңағы өз рухы нені қажет ететін болса, егер де соны таба алатын болса, ол алып кетіп жатса ары қарай, мінекей көшбасшылық қасиеттер содан кейін жаңағыдай іске асады деген ойдамын. Рахмет. Қазіргі жастардың арасында, қазіргі жастардың бойынан сіздер қандай артықшылық пен қандай кемшілік көресіздер? Енді мұндай қарап тұрсаңыз, 20-шы ғасырдың басындағы қазақ зиялылары да осы қазір сіз бен біздің жасымызда, яғни жас уақытта көп нәрсе сындырған. Солардың көпшілігі белгілі бір деңгейде үлкен жасқа да жетпеген, өмірден ерте озған. Дегенмен қазіргі жастардың кейбір, енді үлкендердің айтуы бойынша, қазіргі жастардың өмір бойы істей алмайтын шаруасын бір аз уақыттың ішінде жасап үлгерген дейді. Біз солардың лайықты ізбасары бола алдық па, жоқ па? Жалпы қазіргі жастардың бойындағы ең бірінші бір жаңа көңіл қуантатын бір қасиеті емес, бір ерекшелігі деп айтамыз. Қазіргі мынау жастар санатына кіретін көп азаматтар тәуелсіз Қазақстанда туған азаматтар. Еркін саналы азаматтар. Біздің жаңағы аға буын, жаңағы үлкендерге қарағанда, ағаларға қарағанда ол кісілердің санасы ашық. Мынау сананың ашықтығы деп жатамыз ғой. Қазіргі жастардың бойынан білім десеңіз, білім жағынан мықты-мықты небір азаматтар бар. Жалпы адам ретінде қоғамда қалыптасып қалған мықты-мықты азаматтар бар. Елім жерім деп тұратын азаматтар бар. Ғылым саласында қазір мысалы көп деген еңбек етіп жатқан азаматтар бар. Енді мынау жаңағы кезіндегі алаш арыстарының ата-бабаларымыздың жасап кеткен дүниелерін ізін жалғастыра алдық па деген сұраққа мен айтатын едім, иә, тәуелсіз Қазақстанда біз жалғастырып келе жатырмыз, өйткені қазір біздің қоғамда елім жерім дейтін азаматтар өте көп. Елім маған не береді емес, мен еліме не берем деп ойланатын азаматтар қазір бар, тәуба шүкір. Қазір ондай азаматтар бар біздің қоғамда. Ондай азаматтарды көзіміз көріп жүр, араласып жүрміз, біліп жүрміз. Ондай азаматтар жетерлік біздің ортада. Ал енді келесі сұрақты онда сізге қояйын. Абай атамыздың өлеңі бар. Заман ақыр жастары, қосылмас ешбір бастары, бір-біріне қастыққа қойнына тыққан тастары дейді. Бұл жерде енді осы өлеңде, осылай басталатын өлеңінде Абай атамыз жастарды сынайды. Бұл енді 19-20 ғасырда жазылған өлең. Десе де қазіргі жастармен сәйкес келе ме? Осы сіз бен біздің қоғамымызда осындай жастар бар ма? Жастардың бойында жалпы қандай кемшіліктер бар? Кемшіліктер берілген мемлекет тарапынан, Абай атамыз жалпы өзі
мемлекеттік саяси істерге 13 жасынан бастап кірген, араласа бастаған Абай атамыз. Болыстыққа, иә? Иә, болыстыққа. Мысалға, заманына сай дейді ғой әркім мысалға. Ол кезде соғыстар болды, неше түрлі басқа да мәселелер болды. Содан 9 жасынан, 10 жасынан біздің ата-бабаларымыз осындай саяси мәселелерге, соғыс мәселелерге атсалысқан. Қазіргі Али айтып отырғандай, біздің жастарымыз тәуелсіз мемлекетте, тәуелсіз еркіндікпен туып өсті. Осы мемлекет тарапымыздан, біздің елбасымыздың саясатымен жаңағыдай жастарға қазір барлық мүмкіндіктер беріліп жатыр. Ол спорт саласы болсын, түрлі секциялар ашылып жатыр, өзіндік өзі даму, денсаулығын дамытуға байланысты, жеке өзінің дамуына байланысты. Одан бөлек өнер орындары ашылып жатыр. Қазіргі өте Алматымызда көп театр орындары бар, жаңағыдай осындай мәдени орындарымыз бар. Одан бөлек ғылымға өте жақсы жаңағыдай барлық мүмкіндіктер жасалып жатыр. Осы жастардың кейбір жастарымыздың кемшіліктері ол осы бүкіл барлық мемлекет тарапынан жасалып жатқан мүмкіндіктерді толық пайдаланбау болып табылады. Уақытын мүлде басқа жерге кетіріп жатқаны, өзін өзі дамытуда белгілі бір жаңағыдай белгілі бір жетістікке жете алмауында мінекей қазіргі жастардың мәселелері, проблемалары осы деп санаймын. Маңызды мәселе. Рұқсат болса. Жа, мынау кемшілік деп жатырмыз ғой. Расында да қазіргі мынау жастардың арасында белең алып бара жатқан әлеуметтік желілер мәселесі қазір біздің республикамыздағы үлкен мәселелердің бір әлеуметтік желінің пайдаланудың өзінің бір жаңағы менің ойымша шекаралары болу керек сияқты. Әлеуметтік желіні қандай бағытта пайдаланамыз мысалы? Мысалы енді жекелей анаған мынаған деп топырақ шашпай, бірақ ішінде жаңа тек қана жарнамаға арналған әлеуметтік желілер бар мысалы. Адам өзін-өз тек қана жарнамалайтын, бір рухани жағынан адамға азық бермейтін дүниелер бар. Сондай дүниелермен жастардың жаңағы уақытын бос кетіру, бірақ енді көпке топырақ шашуға болмайды. Барлық жастарға біз жауап бере алмаймыз. Дегенмен ішінде бар ондай мәселе. Бұл бізде республика бойынша жалпы көтерілуі тиіс мәселе, талқылануы тиіс мәселелердің бірі. Шындығында ол әлеуметтік желі бойынша ол әртүрлі нәрселер насихатталады ғой. Оның ішінде ол жақсы да бар, жаман да бар, соны біз дұрыс бағытта пайдаланамай жатырмыз дейсіз ғой. Шындығында ойлануға тұрарлық мәселе. Енді біз мынау көне папирус жазбалардың өзінде де қазіргі жастар бұзылып барады деген жазулар бар екен. Енді үлкендердің осы алдыңғы буын, аға буынның жастарға көңілі толмауы қай заманда да болған. Десек те, қазіргі қоғамда осындай бір қазіргі қоғамда да сондай пікірлер бар. Енді біз ол кісілерді кеңес үкіметінде өскен дейміз, басқа дейміз, бірақ олардың пікірі қаншалықты орынды? Енді жаңа бес саусақ бірдей емес қой. Жастардың арасында да мықтысы бар, осалы бар, жуасы бар, асауы бар деген сияқты ғой. Бес саусақ бірдей емес, жастарда да кемшілік болады. Кемшілік бар, ондай дүниені мойындаймыз. Бұл жақта жаңағы екі жақта да ақтап алуға мүмкіндік бар. Бір жас бар, жаңағы бойында жаңағы барлық ерекшеліктері, жаңағы дарыны жетіп тұр. Мінез құлқы қазіргі қазақ қоғамына қажет, сұранысқа ие, міне біздің қазақтың азаматы деп ауыз толтырып айтатын азаматтар бар. Ішінде жаңағы бос уақытын жаңағыдай айтып отырған мәселелер, әлеуметтік желі басқасы, бос әңгіме, құр жүріске арнап жүрген жастар бар. Бұл бар мәселе. Ал енді осы мынау жастарды қалай қоғамға тартамыз деген бұл жерде үлкен сұрақ бар. Бізде қазір Алматыда енді көп деген жастар ұйымдары бар, қоғамдық қорлар бар, бірақ Алматы қаласына ол аздық етеді. Өйткені Алматы қаласы үлкен мегаполис, бұл жаққа жаңағы оқуға түсіп жатқан студенттердің өзі 130 мыңнан астам студенттер бар. 14-35 жас аралығында 700 мыңнан аса азаматтар мен азаматшалар бар. Енді былайынша алғанда Алматы қаласындағы әрбір үшінші тұрғын ол жас азамат болып есептеледі. Сонда бұл жағынан жаңағы, егер сан жағынан алып қарайтын болсақ,
біздің қаламыздағы қоғамдық ұйымдар, және жастар ұйымдары жеткіліксіз, жетпейді. Ал ол ұйымдардың негізгі қызметі қандай? Сонда олар жастарды түзеу үшін қандай қызметтермен айналысып жатыр? Мысалы, мен өзім келіп отырған жастар саясатын, Алматы қаласы жастар саясатын дамыту мемлекеттік қоры жастар ресурстық орталығында жоба жетекшісімін. Біздің жастар ресурстық орталығының негізгі міндеттері жастар мен жастар ұйымдарына қолдау көрсету, яғни қолдау қалай? Жастардың бастамаларын қолдау. Жастарды мынау тәрбиелеу мысалы. Бізде жаңағы тегін психологтың кеңесі, юристтің кеңесі, сосын жастарға арналған енді қажеттілігіне қарай семинар, тренингтер. Бізде аптасына бір рет өтіп тұрады десем, жаңағы өтірік айтқан емес. Одан бөлек жаңағы қалалық үлкен мәдени, спорттық іс-шаралар, нақты осы жастардың қатысуымен. Және бізде жастар ресурстық орталығында қазір орталықтың ішінен бірнеше бөлімдер, бірнеше орталықтар ашып жатырмыз. Бізде қазір Алматы Мюзик деген орталық бар. Ол жерде жас актерлар жұмыс жасайды. Жас актерлар дегенде жаңағы кәсіби актерлар емес, ол жерде кәдімгі осы актерлыққа қызыққан, осы арқылы халыққа бірдеңе берсем деген азаматтар бас қосқан. Былтырғы жылы мысалы 2017 жылдың аяғына қарай «Жазығым не менің мама» деген бір тамаша туынды спектакльдерін тарту етті. Қаламыздың жоғарғы оқу орындарын аралады, қоғамдағы яғни студент актерлер ғой, тастанды балалардың тақырыбы, осындай тақырыптарда көптеген әңгімелер жаңағы спектакльдің негізгі мәселесіне айналды. Одан бөлек жаңағы әдебиет әлемі деген жас ақындар орталығы бар. Жетекшісі Мұратхан Шоқан деген ағамыз ақын. Биылғы жылы Ел назы деген тағы да бейімдеу орталығын ашып жатыр. Мынау Музарт тобындағы Кенжебек ағамыз ашып жатыр, жаңа біліп. Ол жақта жаңағы құлағы нашар еститін балалармен шығармашылық арқылы, өнер арқылы жұмыс жасау, сол кісілерге көмектесу. Осы сияқты көптеген орталықтар бар, және одан бөлек бізде 40-тан астам аула клубтары бар. Ол жақта 122 тегін үйірмелер бар. Жаңағы спорттық бағыт, шығармашылық, мәдени ағартушылық, әскери патриоттық деген сияқты. Енді осындай бағыттарда қаламызда қыруар жұмыстар жасалып жатыр. Былтыр 2017 жылдың өзінде бізде 57 қалалық іс-шара, 900-ден аса жаңағы клубішілік, жаңағы өзарамызда кішігірім іс-шаралар өткізілді былтырғы жылы. Бірақ бұның өзі жаңағы сан жағынан көп болғанымен біздің үлкен қаламызға, Алматының үлкен құшағына бұл аздық етті. Ал Жас Отанда атқарылып жатқан шаралар қандай? Жас Отанға келетін болсақ, біле білсеңіз, мінекей 28-29 аралығында Жас Отан жастар қанатының съезі өткен болатын. Бұл өте үлкен съезге Қазақстанның түкпір-түкпірінен ең дарынды озат жастар қатысып, 1500 жастың басын қосқан осындай үлкен Астана төрінде шара өткен болатын. Мінекей сол шарада біраз жастар өзінің дарындылығын көрсетті, өзінің жаңағыдай жақсы жобаларын таныстырды. Енді жалпы біздің елбасымыздың мақаласы бар ғой, рухани жаңғыру, болашаққа бағдар. Баршамыз білеміз, Қазақстанда мінекей үшінші жаңғыру тұруда, ол 91 жыл, 97 жылдар, және мінекей қазіргі жаңғыру. Жаңғыру жалпы осы жаңғыру үш бағытта жүреді, ол елбасымыздың 5 әлеуметтік бастамасы аясында, ол жаңағыдай рухани жаңғыру, және де цифрландыру. Үш, осы жаңғыру үш не аясында жүреді деп айтсам болады. Мінекей біздің міндетіміз Жас Отанның қазіргі жастарды осы елбасымыздың жаңғыру бағдарламасына жаңағы жастарды барлығын қамту. Барлығын болмаса ең белсенділер жастарды соған ықпалдасуына жаңағы үлес қосу. Соның аясында біз осы айтып отқан съезде 29-шы резолюция қабылдаған болатынбыз. Резолюция барысында мысалға жаңағы жастарға деген жобаларымызда өте жақсы жобалар қабылдадық. Ол мысалға 21-ші ғасырға сай қазір жастарды 14 жастан 34 жасқа дейін тегін осындай компьютерлік сауаттылыққа үйрету, код бағдарламалар, операциялық жүйелер ашу, компьютермен жұмыс істеу. Мысалға Алматыда мысалға 8 орын әзірше әзірледік.
осындай 8 орынның іші әр орын толықтай компьютермен жабықталады. Және де жаз мезгілінде 14 жастан 35 жас аралығындағы жастар келіп, өзінің жаңағы мұғалімдер болады, менторлар болады, солармен келіп, осындай компьютерлік сауаттылықты, бағдарлама ашуды үйрене алады. Дұрыс айтасыз, сөзіңізде бізге қойылған сұрақ бар екен, ендеше келесі кезекті көрермендерімізге берсек, айбит деңіз. Дәл қазір бізге хабарласып тұрған көрерменіміз бар, құлағымыз сізде. Ассалаумағалейкум. Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Иә, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Аха. Мен мынау жастар не саясатынан деп айтылып жатыр ғой мынау телевидениеде. Мен соған өзім баламның өнері бар еді, кішкене мына домбыра жағынан кішкене әнді шығарады өзі де. Соған мен осы кісілермен қалай хабарлассам болады, сол мәселе жайында звондап тұр едім. Шымкенттен хабарласып тұрмын. Шымкенттен, иә? Аха, сұрағыңызға рахмет. Сұрағыңыз түсінікті. Енді жаңа жастар ресурстық орталығы деп жатырмын ғой, жастар ресурстық орталығы жалпы бізде республиканың әр қаласында, әр өңірінде, тіпті аудандарында да бар. Әр ауданда енді әл ауқатынша, мейлінше жаңағындай өте тегін үйірмелер қарастырылған. Сіз Шымкент қаласының жастар ресурстық орталығы деп мынау интернеттен іздесеңіз таба аласыз, немесе бізге қоңырау шалыңыз 279-79-91 нөміріне күндізгі уақытта, жұмыс уақытында хабарлассаңыз, мен сізге толық ақпаратты айтып жеткізіп бере аламын. Үлкен рахмет. Енді сіздің сөзіңізді ортадан бөлуге тура келді. Енді әңгімені жалғастыру үшін келесі бір сұрақ қойсам өзіңізге. Өзіңіз айтқандай, рухани жаңғыру, жалпы елбасымыздың жалпы жаңғыру үш бөліктен тұрады дедіңіз. Біреуі ол цифрландыру, біреуі елбасымыздың бес бастамасы. Жоқ, осының аясында Жас Отан жұмыс істейді. Үш аясында, цифрландыру, елбасымыздың мынау бес әлеуметтік бастамасы және де рухани жаңғыру. Енді жалпы цифрландыру мен елбасымыздың бес әлеуметтік бастамасы негізінен мемлекет тарапынан да салатын жақсылықтарға құралған. Яғни бұның көп бөлігі мемлекеттің тарапына кетеді. Негізі күш мемлекетке түседі. Ал рухани жаңғыруда, енді бұл ол мақаланы барлығымыз оқыдық, ол жердегі күш негізі қарапайым халыққа, біз сияқты жастарға түседі. Енді ол мақаланы бәріміз оқыдық қой, енді сіз де хабардар боларсыз, ол жерде елбасымыз ата-бабамыздың дәстүрінен нәр ала отырып, ата-бабамыздың дәстүрінен тамыр ала отырып, қазіргі заманауи тұрғыда нағыз қазақ болуға бейімделу турасын айтады. Дұрыс па? Яғни сырты былайша айтқанда негізі қазақ, бірақ сырты осы заманға лайықталған нағыз тұлға болуды айтады. Енді және рухани жаңғыру дегеніміз сол бұрынғы дәстүрлерді қайта жаңғырту, бұрынғы бабаларымыздың қалдырып кеткен салт дәстүріне оралу деп айтады. Бұл тұрғысынан бізде қандай жұмыстар жасалып жатыр? Енді сіз бағанан бері айтып отқан мәселелердің көпшілігі осы цифрландыру мәселесі, жалпы елге жасалған жағдай туралы айтып жатыр. Енді мына рухани жаңғыру жағынан біз толық елбасының үмітін ақтай алып жатырмыз ба? Енді рухани жаңғыруда мысалға ол ертең бола салатын нәрсе емес, ол әр күні бола салатын нәрсе емес. Рухани жаңғыру деген ол мінекей жастардың, қазіргі жастардың санасын мысалға заманға сай өзгертіп, ұлттық болмысымызды сақтап, ұлттық кодымызды сақтау болып табылады. Мысалға шетелде болғанда бір үлкен ауқатты кісі өтіп бара жатты. Кетіп бара жатып, жерде жатқан мысалға кәмпиттің несін сыртқы нен көріп қалды, мусор дейді ғой, қоқысын көріп қалды да ерінбей барып тұрып алып қоқысқа тастады. Мінекей ол неге үйтті? Өз ауқатты, мысалы кетіп өтіп барса болады ғой, ол басқалардың жұмысы деп, мысалға оны мен істемесем де болады деп. Алайда ол келді, алды тастады. Мінекей мәдениеттің өте жоғарғы деңгейін көрсетеді. Ол өзінің елін болашақта осындай жаңағыдай кір лас көргісі келмейтінінің мәдениеттің жоғарылығын көрсетеді. Мінекей бізде қазіргі жастарымыз, біздің міндетіміз осы жастарға осындай барынша рухани жаңғыруына осындай барынша үлесімізді қосуымыз болып табылады. Дұрыс қой, бұл мәселе. Мен Жас Отанның жұмысына біз бұрыннан қанықпыз. Тәуелсіздік алғалы бері, жалпы Жас Отан жастар қанаты құрылғалы бері бұндай жұмыстар жүргізіліп келе жатыр. Бұл енді көшедегі тазалық мәселесі, немесе жастардың жалпы тәрбиесіне қатысты мәселе. Ол жыл сайын жүргізіліп келе жатқан жұмыс. Ал енді елбасымыз айтқан рухани жаңғыру мәселесі, бұл жалпы қазақылықты қайта алып келу болатын негізгі ойы. Сол тұрғысында не жасалып жатыр деген сұрақ.
Мінекі ол бізде жаңаға айтып кеттім ғой резолюция деп. Резолюция қабылдағанда бізде келесідей жобалар мінекі іске асады осы рухани жаңғыру аясында. Олар жаңағыдай ұлттық құнды жерлер бар ғой. Түркістан, жаңағы я болмаса күлтегін жазбалар мысалға. Сондай жерлерге мысалға жастарымызды алып жоба аясында, біздің жобамыздың аясында жастарды алып, жаңағы жастарды жинап, жыл сайын немесе жылына жиі барынша жиелетіп, осындай құнды жерлерге апарып, жаңағы құнды жерлерде QR код деген болады. Қазіргі жастардың көбісі ұялы телефонмен жүреді ғой. Ұялы телефонды алып, мысалға белгілі бір ескерткіш көреді жас, QR код арқылы телефонды ақтарылады. Иә, көрсетті. Ол жаңағы жазба бойынша болмаса мүсін ескерткіш бойынша сол жаңағы ақпарат ала алады. Мінекі осындай жобаларды дамытудамыз. Одан кейін қазіргі жастардың санасына заманауи дейміз ғой, заманауи тек жаңағыдай ашық-шашық жыртық киімдер ғана кимей, заманға сай мода дейді ғой, сән. Ол жобамыздың аясында осы жастар жаңағыдай ою, ұлттық салт-дәстүрлік жаңағыдай бұрын киген киімдер, ұнандай узорлар, сондай киімге сондай жаңағыдай не сән алып келу, мінекі осындай сән алып келу арқылы біздің ата-бабаларымыздың бұрынғы несін жоғалтып алмаудың осындай несі іс-әрекеттер жобалар жүріп жатыр. Аямызда мен толтырайын десем, рұқсат болса. Рухани жаңғыру деп жатырмыз ғой. Көп жерлерде жастармен кездесіп жатамыз, жастардың ортасында жүргеннен кейін мен өзімнің ең бірінші ұраным жаңағы рухани жаңғыруды әркім өзінен бастау керек. Сіз өзіңізден бастаңыз, Марат өзінен бастасын, мен өзімнен бастайын. Рухани жаңғыру әр адамның ішкі мынау жан дүниесінен басталады. Ішіміздегі бір жылт еткен сезім, отанға деген сезім, патриоттық туған жерге деген сезім, бұл ішкі көзқарастың түзелуі. Әр адамның енді ол әр адамның жеке пікірі бар, жеке ойы бар, сезімі басқа деген сияқты, ну, барлық тұрғыдан алып қарағанда, мысалы, әрқайсымыз жеке-жеке тұлғамыз, бірақ әркім өзінен бастау керек. Сосын мынау рухани жаңғыру бойынша қандай дүниелер жасалынып жатыр деген мәселе бар. Бұл жерде кез келген, ну, енді жастармен жұмыс көп жасалады, жаңа айтып жатырмын, көптеген іс-шаралар өткізіп жатырмыз, бірақ кез келген іс-шараны мынау рухани жаңғыру деп жасай беруге болмайды. Рухани жаңғырудың жаңағы пайдалы дүниелер болу керек, ол жасалынып жатқан дүниеден, жасалынып жатқан дүниеден адам өзіне керекті бір 100%-дың 1%-ындай болса да, теңізге тамған тамшыдай болса да, бір нәр алу керек жасалынып жатқан дүниеден. Осы тұрғыда былтырғы жыл бізде Алматы қаласында Алматы Маңсарым деген тақырыпта қалалық жас ақындар мүшәйрасын өткіземіз деп шешім қабылдадық. Сонымен жаңағы Facebook желісінде сосын былай жаңағы сайттарда немізді афишамыз алдын ала хабарландыруды ережесін жібердік. Бірақ аяғында ол мүшәйрамыз бізде республикалық мүшәйра болып шықты. Мүшәйраға 70-ден аса 80-ге жуық ақындар қатысты. Мүшәйраға қатысқан ақындардың ішінен 36 ақынның өлеңі жастық жалын жыр деп аталатын жас ақындар антологиясына енді. Яғни бұл дегенімізде, бұл деген біздің өзіміздің туған жердің қазіргі таланттарын халыққа таныстыру. Ол жерде шықпай жатқан таланттар, ауылдағы таланттардың көзі ашылды. Сонымен жаңа мүшәйрамызды өткіздік, жастық жалын жыр деп аталатын жас ақындардың жыр жинағын антологиясын шығардық. Одан бөлек енді жаңағы адамгершілік тақырып, мынау рухани жаңғырудағы ең бір ойып тұрып орын алатын осы адамгершілік қой, мынау адамның рухани құндылықтары, адамның рухани байуы. Осы тұрғыда бізде дөңгелек үстелдер, семинар, тренингтер өте көп өтеді. Мысалы осы рухани жаңғыруда жастармен әңгімелесудің барысында мен өзім біздің тарихымыздан көп деген білмейтін мәліметтерді білдім. Мысалы анау сегіз сері деп жатамыз, сегіз серіні біреу өмірде болды дейді, біреу болмады дейді. Кез келген жас азаматтан сұрасаңыз, екінің бірі біле бермейді сегіз серін. Жаңа шын аты Мұхаммед Қанафия Бахрамұлы. Кейін бір тарихтардан оқып отырсақ, Шоқан Уәлихановтың аты, Шоқанның аты Мұхаммед Қанафия ғой. Шоқанның шілдехана тойын сегіз серге бастапты. Шыңғыс болыс сегіз серінің құрметіне осы кісіге ұқсасын деп Шоқан Уәлихановтың атын Мұхаммед Қанафия деп қойып көрдіңіз бе? Тарихта қандай қызықты мәліметтер. Мысалы қазір мынау Димаш айтып жүрген Дайдидау әні, халық әні деп айтып жүрміз. Көптеген композиторлар дәлелдеп жатыр, Дайдидаудың жаңағы бүкіл ырғағы, бүкіл мынау стилінің бәрі сегіз серге келеді, бұл сегіз серінің әні деп жатыр. Осындай көптеген дүниелерді осы жаңағы жастармен сұхбат
барысында, жастармен әңгіме дөңгелек үстелдің барысында көп деген біздің тарихымызға байланысты құнды дүниелерді естуге болады. Осы жағынан рухани жаңғыру біздегі мынау ұлттық болмысымызды қалыптастыратын ең жаңағы озық бағдарлама деп айтуға, ауыз толтырып айтуға болады. Енді бізде тағы да хабарлап тұрған көрермендеріміз бар екен, ендеше сол кезекті көрермендерімізге берсек. Ассаламу алейкум, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Қазіргі таңда ауылдан қалаға жастар өте көп барып жатыр. Енді оны қалай? Техникалық себептермен үзіліп кеткен сияқты, бірақ бұл кісінің сұрағы, қазіргі жастар ауылдан қалаға көп кетіп жатыр. Бұл тұрғыда енді жалпы ауыл жастарының белгілі бір деңгейде азайып жатқандығы, егер енді өзі ауыл мен қала деген нәрсе бір-бірімен тығыз байланысты ғой, өзі бүкіл өмірде Алла Тағала барлық нәрсені жұп-жұбымен жаратқан, су мен бу сияқты, халық пен билік сияқты, барлығы бір-бірімен септесе, өзі әйел адам мен ер адам сияқты ауыл мен қала дегенде бір-бірімен септесетін екі мүше, екі орган деп айтсақ болады ғой. Сонда осы ауыл жастарының азаюы ол ауылдың құлдырауына алып келуі мүмкін. Бұны қалай тоқтатамыз, немесе қаладағы жастарды ауылға қалай әкелеміз деген сұрақ болған сияқты. Енді жалпы бұл сұрақ біздегі тағы да бір келелі мәселелердің бірі ғой. Бірақ енді ауылға жастар тұрақтандыру мақсатында көп деген мемлекеттік бағдарламалар іске асып жатыр. Мысалы мынау ауылға дипломмен ауылға деген жобалар жасалынды мысалы. Бірақ енді заман талабы, жастар қалада қалғысы келеді, қаладан оқу іздейді, білім іздейді. Бірақ біздің елде мықты азаматтар көп қой. Мен осыдан бір екі жыл бұрын шамасы жолым түсіп Үшарал жаққа Жыланды деген ауылға бардым. Сонда таң қалдым, өте қатты таң қалдым. Бауыржан Осман деген кәсіпкер ағамыздың ауылы екен. Енді ана ауылдың жағдайын көріп, ауылдың жастарын көріп мен армандадым, шіркін-ай менің ауылым осындай болса ғой деп. Ағамыз жеке қаражатынан жаңағы ауылға барлық жағдайды жасаған. Ауылда жаңағы спорт сарайы бар, балалар бокспен айналысып жатыр. Ауылда мешіт салған, мектеп салған, аурухана салған. Ауылдың жолы деген біздің Алматыда жоқ жолдар ана жерде. Соны көріп міне осындай мықты азаматтар жаңағы туған жер деп жатыр ғой рухани жаңғырудың ішінде. Осы туған жердің аясында біздің ауылға біраз инвестиция салып жіберсе, ауылды кішкене қолдап жіберсе біздің ауылдар әлі-ақ гүлденеді. Сол кезде жастар қайтады деген ойдасыз ғой. Жастар қайтады. Жалпы осыған байланысты мен айта кетсем, біздің жасөспірім партиямыздың жастар қанатының партиялық жаңағыдай жобалар аясында біраз іс-әрекеттер жүріп жатыр осыған байланысты. Жастар отанға деген жақсы жобамыз бар. Жастар отанға жобамыздың барысында мәнінде ол мысалға қазіргі жастардың өткенде біз сауалнама жүргізген болатынбыз аграрлық университетте. Сауалнама барысында кейбіреулері өзінің баратын кәсібі, профессия дейді ғой, оқу жатқан профессиясы, қай жерге баратындарын білмейді кейбір жастар осы аграрны оқу орнының. Кейбіреулері өзінің оқу орнын бітіп қолына дипломды алғасын қай жерге не істеп, қалай өзінің кәсібін бастауын білмейді. Мінекі соған байланысты біздің жасұстан тарапымыздан жастар отанға бағдарламасы орын алды. Оның нәтижесінде соның барысында біз мысалға жастарға жеңілдетілген жаңағыдай өзінің шағын кәсібін бастау үшін сондай қолайлы жағдайда істеуге атсалысып жатырмыз. Ол белгілі бір өзінің қара, ірі қара басын, жылқы басын көбейту үшін оларға мысалға кредит алуға жеңілдіктер жасаймыз. Министрлікпен, ауыл шаруашылығы министрлікпен келісіп жаңағыдай осындай жастарға ашуына, жер алуына жеңіл болу үшін осындай әрекеттер істеп, жеңілдіктер істеп жатырмыз. Одан кейін жаңағыдай аясында, жаңағы бағдарламамыздың аясында жастарға жаңағыдай шет тілін дамыту үшін ауыл жастарына шет тілінде жақсы мамандар дамыту үшін біз жақсы бітірген, жоғары оқуын бітірген жаңағыдай шет тілін жетік меңгерген біздің өзіміздің жаңағы қазақи мұғалімдер болсын, қазақ мұғалімдер болсын, шет тілін жақсы білетін, е болмаса басқа шет елдік
мұғалім болсын, шет тілді білетін сол кісілермен жұмыс істеп, ауылға жаңағыдай оларды тартып жатырмыз. Ауылдың балаларын осындай оқытып, шет тілін меңгеруге ықпалдасуына осындай жобалар бізде орын алып жатыр. Шындығында енді өзіңізге сұрақ қойсам, осы ауыл туралы айтып жатсыз. Егер сізді ауылға осы жоба бойынша жіберсе, қаншалықты келісер едіңіз? Келісуге дайынсыз ба? Мұғалім ретінде ма? Енді бәрібір кез келген мамандық. Әрине, мен өзім мысалға ауылдан шыққан баламын. Қай ауылдан шықтыңыз? Мыңбаев ауылы, Алматы қаласы, Жамбыл ауданы, Мыңбаев ауылынан шыққан баламын. Алматы облысы. Иә, қазір ауылдық жерлерді дамытуға мемлекет тарапынан үлкен жаңағыдай зейін қоюда, және де осы бағдарлама бойынша егерде қаражаттандыру жақсы жүрсе, мысалға неге бармасқа? Дұрыс айтасыз. Шындығында енді ауылға баруға дайынмын деп жатсыз. Енді қазіргі қалада өскен жастар мен ауылда өскен жастардың қаншалықты айырмасы болады сіздің ойыңызша? Өзіңіз ауылда өстім деп жатсыз. Айырмасы бар, айырмасы үлкен. Мысалға ауылдық жерлерде оқу орнын бітіріп, мектепті бітіріп қалаға барған мысалға көптеген жастар, олар мемлекет тарапынан қандай жеңілдіктер болып жатыр, заңнамалық кеңесті қай жерден алуға болатынын, қандай құқықтары қандай екен, заңдары қандай екен, сондай жаңағыдай қай жерден жеңілдетілген мысалға мемлекет бағдарламасымен белгілі бір жеңілдіктерді алуға болатынын мысалға білмейді, қиналады кейбір жастар, ауылдан келген қалаға жастар. Мінекей қазіргі мәселенің бірі, проблемалардың бірі мінекей осы мәселе болып табылады айырмасында. Және де заманға қызығушылықтары. Ауылдық балалардың қызығушылықтары мен қалалық балалардың қызығушылықтары түрлі болып келеді. Мысалға қалалық инфрақұрылымды алатын болсақ та, инфрақұрылым бойынша қаланың балаларында көптеген жаңағыдай өзінің уақытын өткізуге ыңғайлы жаңағыдай жерлер өте жиі кездеседі. Ауылдық округтерде, ауылдық жерлерде ондай мысалға жерлер аз. Мінекей осындай мәселелер, осындай айырмашылықтар орын алуы мүмкін. Шындығында сіздің әріптесіңіз осы ауыл мен қаланың арасында айырмашылықтар, яғни белгілі бір жастардың арасындағы, әсіресе ауыл жастарының арасындағы кейбір былайша айтқанда кемшіліктер десек болар мекен, бір әлі толықталмаған бір қасиеттерді айтты. Ал енді сіздің ойыңызша, енді сіз ауыл жастарының, өзіңіз де ауылдан шықтым деп айтып жатсыз, ауыл жастарының бір артықшылықтарын айтып бере аласыз ба? Ауыл жастарының артықшылығы деген енді ол жаңағы тәрбие мәселесінен басталады. Ауылдың мамыражай өмірі, ауылдағы адамдардың сыйластығы, ауылдағы қарапайым көршінің көрші үйге кіріп шығуы деген процесс өте зор мағынасы бар да. Тәрбиелік мәні бар. Тәрбиелік мәні бар. Ауылдағы адамдардың бір-бірімен емен жарқын ассалаумағалейкум, уағалейкумассалам деп амандасуының өзінде бір үлкен сыйластық, бір зор құрмет, мейірбандық, жанашырлық дүниелер жатыр. Осы жағынан, мынау рухани байлық жағынан мен айтар едім, ауылдың балалары өте бай болады. Ауылдың балалары білім жағынан, немесе жаңағы заманауи мынау технология жағынан, басқа жағынан сәл кенделеп қалар қаланың балаларынан. Бірақ мынау рухани жағынан, адамдық жағынан, адамгершілік жағынан ауылдың балалары әлдеқайда озық тұрады. Шындығында енді адамды адам ететін негізгі қасиеттер де осы ғой. Енді біздің эфиріміздің аяқталуына да аз уақыт қалды. Сіздер жастардың бойынан көргіңіз келетін негізгі бір үш қасиетті атап өтсеңіздер. Жастардың бойынан көргіміз келетін үш қасиет, қысқа айтсақ, бірінші адамгершілік, екінші білімділік, үшінші тәрбие. Сіздің ойыңызша жастардың бойынан көргіңіз келетін үш қасиетті айтып өтсеңіз. Адалдық, спортқа деген ұмтылыс, және де спортқа білімге деген ұмтылысы, және де өзінің уақытын оңтайлы жаңағыдай өткізіп жастық шағын жіберіп алмау.
рахмет. Сұхбатымыз өте жақсы шыққан сияқты. Тек қана бізге емес, барлық көрермен жастарға да пайдалы болады деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бізбен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.